Макс Ксю, мен қазір өзім тағы да жаңадан видео түсіріп жатырмын. Қазір қаңтар айы мен көптеген үзілістен кейін қайта оралдым ютубқа. Менің оралған себебім кеткен себебімді айтайын. Менің кеткен себебі маған ойлану керек болды. Мен бір жолы ютубтан кетем деп айтпадым. Және үн-түнсіз ешқандай видеосыз кетіп қалдым. Ең соңғы видеом 12-ші немесе 13-ші шілде шықты. Лайфхактар болған еді ау деймін. Жоқ. Лайфхактар болған, сондай болды, жаз айына арналған. Одан кейін сразу видео шықпай кетті. Себебі мен ойландым, қандай нәрсе керек маған. Вот мен осы ютубтағы қалай бағындыруға болады маған. Қалай мен өзіме подписчик жинаймын, қалай лайк жинаймын, қалай ютубта көтерілемін деген ой пайда болды менде. Сондықтан ойланып, мен көптеген үзілістен кейін ойландым. Менің видеомда ешқандай лайк, каналымда жазушылар болмаған себебі менің видеоларым сапасыз, нашар болды, ешкімге қызықсыз болды. Сондықтан ойлана келе шештім. Енді видеоларымды монтаждаймын, өзіме шапка, аватарка жасауға тырысамын. Одан кейін ешқандай пиар сатып алмай-ақ, ешқандайсыз өзім көтерілуге тырысамын. Көбісі ойлайтын шығар, қайта, ол мүмкін емес, пиарсыз сен көтеріле алмайсың деп. Жоқ, мен көтерілуге тырысамын өз бетімше. Ол үшін маған сіздерден көмек қажет. Бар болғаны лайк басып, каналыма жазылып, ВКонтакте желісінде группаға тіркеліп, одан тағы не айтсам екен, осы видеомен достарыңызбен осы видеоны бөлісіп, менің видеоларымды ВКонтакте, WhatsApp, Instagram, яғни әлеуметтік желілерден таратыңыздар. Барынша таратуға тырысыңыздар. Мен қазір видеоны моноподпен түсіріп тұрмын. Және фонда терезенің алдын алдым. Кешіріңіздер, себебі бұл жай видео. Өзім жайлы түсіріп жатқан. Мен өзімді түсіріп. Келесі видеода мен алдын ала түсіріп қойған видеоларым бар. Оларды монтаждап, бір-біріне қосып, бұрынғы планшеттегі каналыма салып көремін. Одан кейін телефоныма жаңадан канал ашатын шығармын. Бірақ ол көктемге қарай оған шейін осы планшеттегі каналыма салып отырамын. Мен баяғы ақ телефонға түсіріп тұрмын, себебі планшетте видео түсіру невозможно болып кетті. Ал өзімнің жаңадан сатып алған телефонымда қазір оның ішінде тректерім көпті, память болмай жатыр. Сондықтан видео түсіре алмадым. Ал достар, осы видеоға лайк басып, өз ойларыңызды комментарийға жазыңыздар. Каналға тіркеліп, яғни жаңадан видеоны күтіңіздер. Келесі видео болған 10 лайк жиналғанда шығады деп уәде бере аламын. Сіздермен болған Big Max Ксю.